بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قومي تورلار درسمزا أرغالي جالغاس رمز ألنغا درسمزا فعل مضاريخ تن تلين وطيق يعني قايك زي ماضي بغان زي خلاي بولاد جالبا متكالين بارن وطيقين بوتمز بغن сабағымызды жалғастырамыз. Бірінші сабағымыз алиф. Унзур иля сури иля сури ва факир кам сину надиятан ва исламин ва хасан. Хасан надиятан және ислам деген адам үшеуін аты адам аттары. Олардың жасы неше екен және сол жайлы ойлан дейді. Иқра ваджиб және оқы және оған сұраққа жауап бер дейді. Калимат муфидат жаңа сөздер. Синнун жас, адамның бір жасы, амун жыл, санатын жалпы олды жыл. Мархабан исми ислам бит. Сәлем, байтқанда амандасын түр, мархабан деген. Есімім ислам дейді, мисри оны, яғни мысырлық. Синни менің жасым дейді, хамса ва айшурун, 25-те, аман, яғни 25 жаста. Ана муаллимун, мен мұғаліммін. Рақмул махмули, яғни қалта телефон, яғни өзінің соткасының номері жазылған. 00 2 0 1 0 6 5 3 2 1 8 7 3 номер. Албариду электрони, яғни электронды поштасын жазған. Келесі Ахлан. Бұл да сол амандасудың бір түрі. Ахлан. Исми Надияту. Менің есімім Надия дейді. Мағрибия дейді. Яғни Мағрибия деген қателесім Марокко жақтарда айтады. Синни менің жасым. Сабаа ва айшрун дейді. Аман. Яғни жасым 27-де. Аамал жұмыс жасаймын мухасибаттан. Яғни есепші болып. Албаридул электронии. Яғни электронды поштам деп өзінің электронды поштасын көрсетіп кеткен. Келесі ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум дейді амандасып. Исми Хасан дейді. Есімі Хасан. Ана судани. Мен суданилықпын дейді. Сен не жасым дейді. Хамса ва ситтун. Яғни 65-те жасы. Сана 65 жасты. Ана мен мутақаидун, мен зейнеткемін. Вақмул хатифи, яғни мен номерім, соткім номері, ұялы телефон номері. 00 2 3 9 1 2 6 1 3 1 3. Вал унвану, яғни нем дейді жаңағы адресім, яғни мекен жайым. 15 шариул Андулас дейді, яғни осы көшенің аты ол. Аль-Хуртум дейді. Көшенің есімі. Көше шариғын. Синул Ислам, яғни исламның жасы дейді. Хамса ва айшрун дейді. Аман, хамса ва айшрун аман. Яғни сіздің жасың нешеде деп айтса, сен не жасыңыз айтасыз, сосын аман деген сөзді қосасыз. Хасанның жасы, Хасан жалпы, Хасан ямалу. Хасан жайлы болатыр. Хасан ямалу муалиман. Яғни Хасан мұғалім болып жас жұмыс жасайды. Надия мина судани. Яғни судандан. Судандық. Надияту мутақаидун. Надия ол зейнеткер дейді. Мына жерде шатасып кеткен негізі. Хасанун синнуху. Хасанның жасы. Саласа ва айшрун дейді. Неде? 23-те жасы. Санатан. Салата ва айшруна саната. Ислам, мисрин ислам, мысырлық дейді. Яғни осы сөздер жаттау арқылы сіздердің өздеріңіз жастарыңызды айтып үйренуге болады. Иқра оқы дейді. Арқамул хаватифил ади. Яғни осыда келген
Yalçif'in telefondaki nomerlerde okunuzlar dedi. Buna min sandarda ötken boladı. Sonrasında erkin boyuza okup yürüyünü alınma boladı. İkral hivarul atiye thumma madisuhu ma'azimilik dedi. Yani buna hivarlarda faydalanıp oturup öz aralarında diyalog yürgüzünler dedi. Marak mülhati yifik. Yani yalı telefon nomeri kança dedi. Maratan uhra mı fadlı yani kaytadan açı dedi. Nomer kayıt sırada o kayıt ayıp jatır. Yani 0 0 2 2 0 0 0 1 1 2 2 3 3 3 3 3 3 3 3 3 2 2 5 ve 6 yani kazakça etmiş 0 0 2 0 1 2 3 3 3 2 2 5 6 yani hazır sizler sanda yürüngende osılay jalap yürünesizler sosun ara qaray sandarda yüzlükte sosun mıngdıqqa köçürüp tap aluğa bolat. Maraton oqra dep ta qaytıp osı nomerde oqıp ket. Maraton oqra yana qaytadan dep aytıp jatır. Al vasl yani vasl dedi. Vasl degen bu hamzanın bir türü. İstemi vakar tıngda jäne qaytala dedi. Ва алейкумуссалам, алейкумуссалам деген кезде мына жерде бір васл болады. Васл болады. Бұл жерде васлдың негізі түрі өз көрінбейді. Бұл басында кішкене жаңағы сүкінге ұқсаған сондай дөңгелек болады васл хамзада. Сол васл хамза келсе, келесі әріпке кіріп кету керек. Келесі әріпке мысалы алейкумуссалам немесе алиф ламнан кейін шадда келсе ләм оқылмай қалады. Мысалы, валхамдулилла деген кезде, яғни мына ләм мен вауның ортасында уасыл хамза тұр. Сол үшін ваудан кейін дереу ләмге кіріп кетеміз. Валхамдулилла, вал деп созылмайды. Былай қарап тұрсаңыз, уадан кейін бір алиф тұрғанда бір созылатын секілді көрінеді. Мәтке ұқсайды, бірақ ол жерде мәт болып созылмайды. Өйткені ол уасыл хамза, сол үшін созбай келесі әріпке дереу кіріп кетесіз. Валхамдулилла. Рақмул, рақмул деп тағы да кіріп кетесіз. Хатифи. Мәс, мәс мука. Мәс мука деп кіріп кетесіз. Мәс деп айтылмайды, өйткені мынау асыл хамза. Маассалама ди. Шариу тахрир. Анасми, анасми деп сразу кіріп кетесіз. Иләл лиқа. Баридул электрони деген секілді. Сәлі зымалайық ән енді бұл сұрақтар жаңа сөздер есім жазасыр ұлты жасы әлі қызметі номері электрондық пошасы осыған әркім өзінің жазу алады мысалы есімін жомарт деп жинсият уху жинсият уху қазақ деп сину сину дегенге сину уху айшрун айшрун аман деп қызметі вазифат уху вазифату муаллима яамалу муалиман деп рахмул хатифи өзінің бір номерін айтып үйреніп электронды пошта ол енді маңызды емес главный бұл жерде араб тілін дамыту осылай жазуға болады мына жерде бос орындар толтыр дейді ибнай фарағат фил хиуари ати мына жердегі бос орындарды толтырыңыздар дейді ассаламу алейкум уалейкум ассалам кайфа кайфа лхалу жағдайың қалай بخير والحمد لله من أين أنت سين خيجان خيجاقتان أنا من الياباني نمسي كازاخستان أيت بغلط ما رقم الهاتف ما رقم الهاتف نومير قند يال جيلغن صوت كن نومير قند رقم الهاتف وصلا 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 دي غيتات إنساخ كوشير ديد إخط دي الواضح يعني غصة آيات كوشير ديد بل قران ده آيات أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها ديدا نساء سورة 82 آيات نساء سورة 82 آيات يعني وص آيات منا سونغ قطار غادين كوشرو غيرك نمسا بر وصنا دابترغي كوشرو غيرك ويتكينا قول يازب يرينسى وال جانا عربتن يرينو غيرك بر الكين سيبتغي بار يعني سين جازغان جزي
біраз жаңағы мәттерді жалпы біраз қалай дұрыс жазу керектігін үйренесіз. Және жазудың ара тілдегі маңызы да үлкен зор. Сол үшін жазып үйрену үшін осылай қайталап, дәл осылай қайталап жазышу керек ақырына дейін. Енді жалпы мағынасын айтатын болса, уайда хойетін би тахиятын, егер сізге біреу амандасса, фахайю би ахсана минха ау руддаха, соған бір жақсы жауап қайтарыңыздар дейді. Яғни мысалы біреуге сізге ассаламу алейкум десе, уа алейкум ассалам уа рахматуллахи уа баракатух деп одан жақсысын қайтару керек. Немесе минха ау, немесе руддуха, соның жауабын дейді. Уа алейкум ассалам деп айту керек дейді. Яғни бұл жерде амандасқан кезде жауап қайтару уәжіп екенін көрсетіп тұр. Ары қарай өтеміз. Енді әл уахдату ас-сания, яғни екінші бөліміне келдік. Аллаһтың қалауымен әл аилату, яғни отбасы, отбасы жайлы суреттегідей көріп тұрғандарыңыздай отбасы жайлы. Аилати хафлул хутубати, яғни отбасын, отбасы жайлы, жалпы отбасындағы нелер жайлы, сөздер жайлы, әке, ата, жаңағы жеңге деген секілді қазір сондай есімдер жайлы болады. Той деген секілді, хафл деген той. Енді қазір усратун, усратун аилатун, яғни екеуі де синоним дейсіз, яғни мұрадиф, мұрадиф сөздер. Мысалы усратун дегенде отбасы, аилатун дегенде отбасы. Келесі жаддун, ата. Жаддатун әже, жаддун ата, жаддатун әже, тамар отырса айыл тегінде болады. Сол үшін әбун әке, немесе уәлидун, уәлидун деп айтса да болады. Уммун ана, немесе уәлидатун, ананың сол әйел тегіндегісі, әке дегеннің. Уммун деп айтса да болады, уәлидатун. Ухтун қарындас, яғни әпке сіңілі деген секілді ухтун деп айтылады. Ухти, менің қарындасым деген сияқты. Ахун аға, қазір көп айтылады ахи деген секілді, яғни менің бауырым. Ахун деген сөзден шығады. Ары қарай хафидун, яғни хафидун немере, хафидатун немере, жаңағы немере қызды айтады. Хафидатун немере, немере, хафидатун немере қыз, хафидун немере. Ахун тәуәмун, яғни тәуәмун егіз, тәуәмун ахун, тәуәмун егіз айтады. Аммун көке, көкені айтады. Халун, яғни нағашаға халун. Аммәтун жаңағы көке болса соның несі, әйел тегісін, әпкесі, әпкесі, яғни әкесі жағынан, әкесі жағынан. Халатун сол нағашы, әпкесі. Зәуджун әйел, зәуджун еркек, күйеуін айтады, яғни зәуджатун әйелі. Зәуджун күйеуі, зәуджатун әйелі. Зәуджи күйеуім дейді, мысалы зәуджати болса әйелім деген болады. Яскуну тұрады, тұрып жатыр, немесе тәдрусу неде оқу, яғни оқиды, немесе оқып жатыр. Юхиббу жақсы көреді. Енді муфрадатул идофия, яғни қосымша тағы сөздер. Ибну немесе ибнатун ол, немесе қыз. Абнау банат, яғни ибн ол, ибнатун қыз. Абнау балалар, банатун қыздар. Валадун десізде бар, немесе бинт, валадун бинту, жалпы әуладун банатун қыздар, балалар деген мағына білдіреді. Яғни бала, кішкентай бала, жалпы балалардың бәрін сондай әулад деп айтады. Әулад дейді, егер көп бала болса, жалпы бір бала болса әуәләд деп айтылады. Сихрун, сихрун яғни құда, асхарун құдалар, сихрун құда, асхарун құдалар. Қарибун туыс, қарибун туысқандар. Лақабун әлқабун, лақап кәдімгі лақап, лақабаттар деген сияқты. Азабун бойдақ. Анисатун яғни бойжеткен. Мутазауиджун үйленген, мутазауиджатун тұрмысқа шыққан қызды айтады. Хатибун махтубатун не күйеу жігіт, қалыңдық. Хатибун
Maktubatın yani neydi kalınlık da etti maktubatın dedi. Hatibin ki ucu git. Osman sözlerde aytıp çıktım. Jat tabalı bergende. Nacirde suretlerime sekiz kelge misalı. Birinci jat döndüğünge. Nekta birinci nomer tabalasız. Yani kajana misal birinci nomer. Müne jat döndüğünge atanın desi suretini koyup kalan. Misalı. Екінші жат датун десеңіз мына жерде әжең сурет тұр және осылай жаттауға да болады мысалы умун деген кезде сіз мына жерде төртінші нөмірді таба аласыз кім екенін көресіз сосын жаттай бересіз мысалы егер былай жаттаудың да жеңіл түрі да яғни көзбен көріп тез жаттауға да болады ұқтун бес яғни бесіншісі ұқтун дейді міне мына қыздың суретін қойып қойған алтыншысы ахун дейді яғни мына жерде мына бауырдың суретін қойып қойған мынау мына кісінің бауыры деген секілді хафидун яғни сондай немере деп хафида немере деп оның несі несі немере қыз осы жақта суреттерін тауып тез жаттауға болады міне немерелердің суреттерін қойып қойыпты айлати отбасым дейді айлатун хамис яғни отбасының ені былай айтқанда мына кісінің отбасы мен мыналардың отбасын ені айтып жатыр қазір мынау махмуд махмуд деген хамис деген бесінші жаңағы отбасының несі есімі былай айтқанда мысалы махмуд пен хафиза деген махмуд яғни хафиза мынау әже жаддатун мынау жаддун ата хассан деген кісінің отбасысы садиқун уму күлсум дейді есімдер жаддун және жаддатун әже ата енді қызықтың бәрі осы жерде яғни аттап шығатын болам аттарын аммәтун сәлима аммәтун яғни әпке қарындасы не жағынан әкесі жағынан аммун ағасы жаңағы абун абун әкесі хадижа хадижа яғни хадижа умму анасы ләйлә халатун яғни нағашы әпкесі ал шукри болса халун яғни нағашысы ал мынау әулядун бұл балалары балалары ал хафидатун яғни несі немересі мына кісінің немересі ибну баласы ибну баласы ибнатун қызы ұқтун болады немесе ұқтун яғни қарындас мына кісілердің ахун мынау бауырлары тәуәмун тәуәмун яғни егіздер екеуі егіз көріп тұрғандарыңызда егіздер яғни мына жерде сәйкестендіріп қоямыз мысалы зәужун хафизатун яғни хафиза мына жақта қарап тұрсаңыз яғни әйелі хафиза міне міне әйелі садиқун несі болады зәужун хафиза жоқ бұл жерде хафиза кімнің әйелі яғни садиқтың әйелі садиқтың әйелі садиқ ол зәужу яғни күйеуі оның салих абу яғни әке деген сияқты жаддун әже ол хафиза сехрун жаңағы құда дейді ғой аиша есімі яғни осы жерде сөздердің бәрін былай сызып сызып сәйкестендіресіз ол үшін мына жақтағы нелерді қарап шығу керек яғни кім кімнің несі сол қарап шығып жаттап сосын барып мына жақтағы нелерді сәйкестендіріп қоюға болады оны өздеріңіз жасасаңыздар да болады ондай қатты қиын емес өте жеңіл ең бастысы жаңағы амун амматун халун халатун дегендер шатастырмау керек ухтун ахун дегендер унзур илә шаджаратил аилати сумма имлайил фарагат яғни мына жердегі сөздерге қарап сосын бос орынды толтыр дейді исми махмуд хамисин дейді яғни есімі махмуд хамисин واسم محمود حفيظة لنا ثلاثة أولاد يعني بزدي يعني بس بالا اش بالا مزبري ابنائن ابناني يعني يك بالا سر وبنت قزة
Kızın adını yazat Palinçe. Salihun ya'malu ve salih cumhur şahsiyet mühendisen. İnjiner bu. Ve ibni yani babası Yusuf ve zavucatuhu onun ayeli yani ve zavucatuhu onun ayeli fi Suudiyeti. Yani Suudiyada, Saudiyada. Yani ve Najige Palinçe yani Salimatu Anisatu ve hiye tabibatu esnan yani ve ikiyo tisleri yeri. Lana bizi salatatu yani bizi üç ahfadin yer aday nimeri var. Yani mana yerdagi bo'sh o'rinlarni to'ldiramiz. Ne için mana yerdagi so'zlarni alıp salam mana yerga va salimati va anisat dinga ibnati salimatu va anisatu des. Soy. Osı sözleri de alıp bu sonlara dolduramız. Nacirde ve ismi zavucati bulat. Yani ayyelinin ismi. Hafiza. Hafiza. Soy soy o şeyde bu sonlara o şeyde 8 sözleri koymuşamız. Ne de bunacakta? İsmi Hadice. Hassani dedi. Ve zavuci ismuhu minkum ismi Salih. Salih dedi. Hamis. Lana bizde thalathatu evladi. Bizde 3 bala var. 3 balalarımız var. Ayşe de ve Ahmet ve Hasan. Ayşe yani Ahmet yani Hasan. Ayşe de sinuha. Ayşe'nin rası 8 ve 10'te 18 senetin 18 rasta. Ve Ahmet ve Hasan tav aman yani 2 ve 8 dedi. Tav amani sinuha sinuhuma ve 2'nin rası sinuhuma 13 yani 13 yaşta senetten 13 yaşta şöyle de önce de bir söz alalımız uhtun ve ummi minel İskenderiye dedi ve benim canağa uhti yani kardeşim ben anam Aleksandra'dan dedi li abi ali ahun vahidun yani mini bir bağır var. İsmuhu şükri, şükür ismi. Ve huve azabun. Yani ol boydak. Ve abi ismuha ne gibi olacaktı? Kaçılışım. Ve uhti ismuha o cani de minin zanağı kandasının ismi Leyla dedi. Ve huve mahtuba. Yani onu ol mahtuba dedi. Vahiyye mahtuba. Yani mahtuba dedi ismi. Najide abi olat najide abi ve ummi min el İskenderiye dedi yani akim min anam İskenderiye oldu dedi. Najide halit mesak ahvani halati amun halid tosuz dedi koyamız. İsmi Ayşe Hamis adrusu fi camiati min isim Ayşe dedi. Not here. Min fi camiati İskenderiye yani İskenderiye Üniversitesi'nde okuyamın. Camiati Üniversitesi. Ailati vatbasım kabiretin cidden vatı ülken dedi. Teskunu usrati fil Kahira yani min otbasım Kayır'da turada yani teskunu turada ve ana aishu fil İskenderiye yani min İskenderiye'de ömür sürem ma'a usrati ummi yani otbasım men birge anaşım men ceddi janada atan men ve ceddati ajim men dedi ve halati ve hali de vaytlat halet nagaşı apke nagaşı nagaşı yani nagaşı apke li ahavani minde iki bağır var. Huma ol iki o Ahmet yani ve yani Hasan dedi. Vali ammun yani minde kukem dedi. Kukem var dedi. Vahidun bir kukem var. Ve ammatun yani de apkem var dedi. Vahidatun yani bir apkem var dedi. Bir kukes yani bir apkesi. La hiz ma ya'ti dedi. Yani menajide kelgen sözlerge men ber dedi. A'işu ma'a usrati fil kahirati vahdi de vaytas adrusu fil camiati fil camiati arabiyyati arabiyyata de sözleri de koyup şahs yani çekilsin kathiron degen birbirine balanstırıp a'mal muhandisan fil suudiyyati de aytılat nemesi fil şarikati de aytılat li amun vahidun desin zavad li أقارب كثيرون دوات تنزوت لي ثلاثة أحفاد دوات تنزوت من دي ديجن لي ديجن يعني مذكر مؤنث مشترك ورتاق جمع يعني
ko'p şey turi. Muzakkar yer tegini, muannas ayil tegini ham ushlar ekan, o'rtaq ayil tegnida, yer tegnida o'rtaq. Ya'ni al jam'u ko'p şey turi. Zavujun, zavujatun. Abun ya'ni tak zavujun, zavujatun, ya'ni azvajun degan sifatda ko'p şey turni aytasan. Azvajun, zavujani yiqinina, yiqilibdi. Şeyde abun abavani abavatun del vasıf formula sal şabiriz misal ibnun ibnatun ibnani ve abnaun ve banatun de del vasıla vasıf formula sal sal şas yericiler aileti utbaş şeyle Осы сабақты келесіге қалдырамыз. Аллах нәсіп етсе, ары қарай жалғастыра береміз. Яғни келесіде иншалла осы жерден жалғастыратын боламыз. Аллах тағала хайырлы бір нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.